Түркістан облысының тұрғындары негізінен ауыл шаруашылығымен айналысады. Өңірде 70 мыңнан астам агроқұрылым осы салада еңбек етіп жатыр. Алайда оларды толғандырған мәселе де шаш етектен. Мемлекеттен берілетін көмектер, субсидиялар, ағын су мен коммуналдық шығындар шаруалардың еш жиюына мүмкіндік берер емес. Бүгін осы мәселе Аманат партиясының Түркістан облыстық филиалында талқыланды. Парламент мәжілісінің депутаты Қайнар Абасов осы салада еңбек етіп жүрген азаматтармен кездесіп, келелі мәселелерді үкіметке жеткізетінін айтты. Түркістан облысы еліміз бойынша ауыл шаруашылығында жетекші орында. Республикадағы ірі қара малдың 13%, ұсақ малдың 24%, жылқының 11%, түйенің 15% біздің өңір еншісінде. Жергілікті шаруалар Қазақстандағы ет пен сүттің 12%-ын өндірген. Облыс ет экспорты бойынша республикада бірінші орында. Өңірде жалпы 9185 мал бордақылау алаңы бар. Еліміздің экспортқа шығарылатын ірі қара мал етінің 75%, қой етінің 40% Түркістан облысының үлесінде. Дегенмен мал бағуға жайылым жетпейді. Бар жайылымды еншілегендер бос жерді үкіметке қайтаруға құлықсыз. Бүгінгі таңда шаруаларға 3 миллион гектар жайылым керек. Оның 600 мың гектары ғана қайтарылған. Сауран ауданында қайтарылған жер әр ауылдан 2000-1000 гектар. Сол ауылға 1000 гектар деген 2000 гектар, көп болса 3000-4000 гектар. Сол мал жайылымы қанша болу керек? Әр ауылда ең кемінде 5000 майда мал бар. Ең кемінде 1000 қара мал бар. Соның өзінде мына ең кемінде 10000 гектар жер керек. Дихандар жаза судан тарығады, жылжай егушілер көмір мен газ құнының аспанда кеткенін айтады. Көктемгі егіс жұмыстарына берілетін арзан жанармай тек мамыр айында ғана босатылады. Ал Түркістан облысында көктем ерте шығады, тіпті ақпан айында оңтүстік аудандардың азаматтары егін егуге кірісе бастайды. Әрине, қиналған шаруа бұл жерде ең бастысы өзінің өндірілген өнімін өндіру үшін, өзіндік құнын төмен түсіру үшін ол субсидия сұрайды. Өйткені ауылды жерлерде өзіңізге белгілі қаржылығының жоқтылығын және де өндіріліп жатқан өнімдердің өзіндік құнының жоғарылығы, яғни энергиялық, электр қуатының, судың, ауыл шаруашылық техниканың қосалқы бөлшектердің қымбаттылығы, бұның барлығы айналып келген кезде өзіндік құнның өсуіне алып келіп отыр. Сондықтан осы мәселелерді шешу бойынша ауыл шаруашылығы өндірушілерінің жаңа субсидия сұрауға алып отыр. Сондықтан олардың да бұл өтінімдерін түсінуге болады. Бірақ жаңағы басын айтқандай, әрбір мемлекет тарапынан болған көмек ол нақты, яғни жеткен бір межелерге, яғни субсидия көмектескен сайын оның арғы жағында екінші нәтижесі болу керек, яғни бағаның тұрақтылығы, қажеттікке тұтынушы тауарлардың жеткіліктілігі, ол ең басты біздің қағидаттар болу керек. Субсидия алған шаруалар ендігіде әлеуметтік себеттегі өнімдердің бағасын үкімет белгілеген межеден асырмау керек. Қант, картоп, ұн секілді тауарлардың қымбаттауы халықтың наразылығын тудырады. Ал үкімет берген жеңілдік қаржы қалтаға басу үшін емес, саланы дамыту мен тауар бағасын арзан ұстау үшін бағытталатынын мәжілісмен тағы да бір ескертті. Нұрмахан Кенжехан, Айнұр Бектас, жаңалықтар, Түркістаннан.